Қай кезде два, две және двое деген сан есімдерді қолданамыз. Яғни бұл сөйлемде бесеуі ұл, алтауы қыз деп екі топқа бөліп тұрмыз. Сол себепті де баршаңызға сәлем. Бүгінгі сабақта қай кезде два, две және двое деген сан есімдерді қолдануымыз туралы өтетін боламыз. Ендеше кеттік. Алдыңғы сабақта два және две деген сан есімдерді өткен боладымыз. Тағы да бір рет қайталап шығайық. Два сан есімін мужской род және средний род сөздерімен қолданамыз. Мысалы, два стула, два подарка, два друга, два окна. Ал две сан есімін женский род сөздерімен қолданамыз. Мысалы, две книги, две комнаты, две машины. Сонымен, два және две сан есімдерін есептік сан есімдермен қолданамыз. Бұл қазақ тіліндегі 1, 2, 3, 4 деген сан есімдер. Ал двое сан есімін жинақтық сан есімдермен қолданамыз. Мысалы, біреу, екеу, үшеу, төртеу демекші. Яғни, жинақтық сан есім бұл бірнеше затты бір бүтін зат ретінде айтқымыз келсе қолданамыз. Және двое деген сан есімнен кейін зат есім родительный падежде және көпше түрде болуы тиіс. Мысалы, мужчины бұл көпше түр, родительный падежде көпше түрде мужчин, дети көпше түрде, ал родительный падежде детей. Парни сөзі родительный падежде көпше түрде парней, друзья, друзей. Яғни двое деген сан есімнен кейін біз двое мужчин, двое детей, двое парней, двое друзей деп қолданамыз. Сонымен, два, две сан есімдері бұл есептік сан есім. Бұл қазақ тіліндегі 1, 2, 3, 4. Ал двое бұл жинақтық сан есім. Бұл қазақ тіліндегі біреу, екеу, үшеу, төртеу дегенді білдіреді. Ал енді двое сан есімін толығырақ қарастырайық. Адамдар тобы туралы айтқан кезде двое сан есімін қолданамыз. Мысалы, двое друзей, екі дос. Бұл жерде қыз, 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 ұл болуы мүмкін. Двое детей, екі бала. Бұл жерде ұл қыз, ұл, қыз болуы мүмкін. Двое мужчин, екі ер адам. Келесі, ер адам және балалар туралы айтқан кезде двое сан есімін қолданамыз. Мысалы, двое мальчиков, екі ұл, двое сыновей, екі ұлдары, двое студентов, екі студент. Келесі, общий род туралы айтқан кезде. Общий родқа қыз да, ұл да жатады. Мысалы, двое сирот, екі жетім, двое сотрудников, екі жұмыс қызметкерлері. Бұл жерде ер адам туралы, әйел адам туралы айтуы мүмкін. Төртіншісі бұл парный заттар туралы, яғни жұп заттар туралы айтқан кезде двое сан есімін қолданамыз. Мысалы, двое носков. Бізде екі аяқ болған үшін носки бұл парный зат, яғни жұп зат болып саналады. Сонымен қатар екі қолдарымыз бар. Двое перчаток, екі қолғап. Енді мысалдарға тоқталайық. Сонымен тағы да бір рет қайталап шығайық. Двое сан есімін адамдар тобы туралы айтқанда қолданамыз. Мысалы, двое друзей, двое детей. Ер адам, балалар туралы айтқан кезде. Двое мальчиков, двое сыновей. Общий род, яғни қызға да, ұлға да айтылатын сөздер. Бұл двое сирот, двое сотрудников. Және парный заттармен, яғни жұп заттармен. Двое носков, двое перчаток. Себебі бізде екі аяқ, екі қолымыз бар. Сол себепті де носки и перчатки бұл жұп парный заттар. Сыныпта 11 оқушы бар. В классе 11 учеников. Бұл жерде 11 есептік сан есім болып саналады. Себебі біз тек қана неше оқушы екенін айтып тұрмыз. Ал мына сөйлемде оның бесеуі ұл, алтауы қыз. Ал орыс тілінде из них 5 мальчики, 6 девочки. Яғни бұл сөйлемде бесеуі ұл, алтауы қыз деп екі топқа бөліп тұрмыз. Сол себепті де собирательный жинақтық сан есімді қолданамыз. Сонымен 11 бұл оқушының санын білдіріп тұр. Сол себепті де есептік сан есімді қолданамыз. Ал бесеуі және алтауы деген екі топқа бөліп тұр. Ұлдар, қыздар деген. Сол себепті де біз собирательный жинақтық сан есімді қолданамыз. 2, 2 бұл есептік сан есім, двое
бұл жинақтық сан есім. Жинақтық сан есім бұл бірнеше затты бір бүтін зат ретінде айтқанда қолданамыз. Мысалы, 2 деген сан есімге тоқталайық. У меня есть 2 кота. Менде 2 мысық бар. Бұл жерде 2 мысық бар екенін айтып тұрмыз. Келесі, я купила 2 сумки. Мен 2 сөмке сатып алдым. В классе 11 учеников. Сыныпта 11 оқушы бар. Яғни 11 оқушы бар екенін айтып тұрмыз. 2 деген сан есімге мысал келтірейік. В комнате играют 2 детей. Бөлмеде 2 бала да ойнап отыр. Яғни екеуі де ойнап отыр деген сөз. Келесі, в классе 2 учеников отсутствуют. Сыныпта 2 оқушы жоқ. Екеуі де жоқ деген сөз. Келесі, 5 мальчики, 6 девочки. 5 ол, 6 қыз. 2 деген сан есімді бірнеше затты, бірнеше адамды бір бүтін ретінде айтқанда қолданамыз. Мысалы, екеуі де ойнап отыр, екеуі жоқ, 6 қыз, 5 ол. Сонымен бүгінгі сабақта қай кезде 2, қай кезде 2 және 2 деген сан есімдерді қарастырдық. Келесі сабақта кездескенше.